Биыл шахардың бюджет кірісін 18 миллиард теңгеге дейін жеткізу жоспары белгіленген болатын. Дегенмен мамандар қазіргі болжамы бойынша бұл меже орындалмай қалуы мүмкін. Қала әкімінің аппарат мәжілісінде есеп берген қалалық кірістер басқармасының басшысы оның себебін түсіндірді. Алқалы жиыннан тілші бейнематериалы. 9 айдың қорытындысымен қала бюджетіне 12 миллиард теңгеден астам салықтық кіріс түскен. Бұл былтырғы жылдың көрсеткішінен сәл жоғары. Алайда жоспарды орындау үшін жергілікті қазынаға әлде 6 миллиардтай қаржы түсуі тиіс. Құзырлы орган мамандары кәсіпкерлік саласын зерделей келе қаладағы тойханалардың салықты неғұрлым төмен төлеудің оңай жолын тапқанын анықтаған. Көркіне көз тоймайтын зәулім мейрамханалардың мүліктік құны арзанға бағаланып, нақты кіріс көздері жасырылып келеді. Басқарма басшысы осындай тойханалардың атын атап, түрін түстеп, мәселені ортаға салды. Бір 15 тойхананы қазір талдап отырмыз мүлік салығы бойынша. Яғни мүлік салығы нарықтық құнына сәйкес есептелмеуде. Мысалы, біз 3 нені тойхананы қазір көрсетіп отырмыз. Бірінші, мысалы, Альбен мейрамханасы мүлік салығы 230 мың теңгені құрайды, немесе бағалау құны небәрі 46 миллион теңге. Уәкілетті орган мәліметіне сәйкес Альбен мейрамханасының көлемі 1279,6 шаршы метр. Облыс орталығындағы тұрғын үйдің 1 шаршы метрге орташа бағасы 147 теңге деп есептегеннің өзінде Альбен мейрамханасының бағалау құны кем дегенде 188-де 1 миллион теңгені құрайтын еді. Жыл сайын тек осындай бір тойханадан 710 мың теңге қаржы жоғалтып отыр. Жалпы шахар бойынша 42 тойхана тіркелген. Шыны керек, қазіргі маусымда сенбі жексенбі күндері бос мейрамхана таппайсыз. Бірақ тойханалардың кірісі көп болғанымен салыққа түсетіні тамшыдай қаржы. Одан бөлек той томалақта ақылы қызмет көрсететін тамада әнші бишілер де көбейген. Тойхана иелерімен бірлесіп заңсыз кәсіпкерлікпен айналысатын тұлғаларды, оның ішінде асаба, әнші, биші, суретші тағы басқа салыққа тарту бойынша дөңгелек үстелдер өткізіліп, мемлекеттік кірістер органдары, ұлттық кәсіпкерлер палатасы және бақ өкілдерімен бірлесіп дара кәсіпкер ретінде 28 тұлға кәсіпкер ретінде тіркетілді. Бюджеттің бүйірін томпайту үшін салықтан жалтарып жүргендерді анықтап, нақты шаралар қабылдау қажет. Алдағы уақытта салықшылармен бірге жергілікті әкімдік мамандары бірлесіп зерделеу жұмыстарын жүргізбек. Қайткенде де қала тайқазаны 18 миллиард теңгеге жетуі керек деді Нұрлыбек Нәлібаев. Осыдан 5-6 жыл бұрын 8 миллиард болса, біздің өзіміздің түсімдеріміз қазір енді 18 миллиардтың үстінде, ол оңай емес әрине. Бірақ дегенмен орындап келе жатырмыз. Биыл қалай болады? Жыл аяғына дейін жалпы барлығы 360 миллион теңге қосымша резерв көздері қазір бізде тұр. Соны өндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бірақ енді шамалы қауіп қиындау болып тұр кішкене. Бірақ жұмыс жасаймыз. Мұнан бөлек аппарат мәжілісінде ауыл шаруашылығы ветеринария саласында атқарылып жатқан жұмыстар баяндалды. Қала төңірегіндегі шаруашылықтармен бүгінде 4000 гектардан астам сыр салысы орылуда. Биыл ақ күріштің шығымдылығы жақсы дейді мамандар. Күзгі жиын терім науқаны қазан айының 10 күндігінде толық аяқталмақ. Биылда жақсы өнім болады деп күтілуде. Қазір енді осыны төкпей шашпай жинап алуымыз керек. Ең алдағы тұрған міндетіміз сондай ақ жиын барысында қала әкімі араптаның демалыс күндері ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесін ұйымдастыруды тапсырды. Әділбек Жахан, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.